1 мамыр ынтымак бирлик күнү. Осы орайда Бибарыс алаңында бир шаңырак астында атты салтанатты шара өттү. Шарага облыс акимы Серик Шапкенов катысып, тургундарды облысыбыздагы ар түрлү улт өкүлдөрүн атаулуу мереке менен куттуктады. Казакстаныбызда динибизге, тилибизге, башка да өзүбүздүн адет-куруп өзгөчөлүктөрүбүзгө карамастан барлык улутка тең, адил жагдай жасалган. Мине сонун бири десек де болот. Элибиздеги мерекелердин ичиндеги эң мейримди, достукту насихаттайтын мерекенин бири бул бүгүнкү Казакстан халкынын бирлиги мерекеси. Тарихка көз жүгүртсек биз билебиз. Көп деген осы биздин Казак элинде өмүр сүрүп жаткан улуттардын кий жагдайда өз элдеринен тарыдай шашылып осы Казак элине келип осы жерден өздерінің үйін тұрғызып елімізге адал қызмет істеп ортақ өмір сүріп жатыр. Біздің қазақ ешбірін шеттетпестен өздерінің бауырларына басып ағайындай көріп бірге қабылдады. Міне осы күнге дейін де осы ұлттардың барлығы да қазақ халқына әлгінгі дейін мұн алғыс айтып жүр. Елімізде 130-дан астам этнос ұлт өкілдері тұрады. Кешегі салтанатты шарада облысымыздағы 18 этномәдени бірлестік өздерінің мерекелік бағдарламаларын қала тұрғындарына тарту етті. Шараның да мақсаты сол еліміздегі әр ұлттың ынтымақтастығын арттырып, татулық пен бірлікті берік ұстау. Аталмыш сазды бағдарлама 8 мамырға дейін жалғасын таппақ. Қазақстан ынтымақ, достық, бейбітшілік кепіл атты Атырау қаласы мен аудан өнерпаздарының концерттері өткізіліп тұрады. Бұл концертіміздің ертеңнен бастап осы 7 ауданымыздың концерті әр күнге дейін 8 мамырға дейін жалғасын табады. Ынтымақ күнінде ұйымдастырылып жатқан саз бағдарламамыздың мақсаты осы Атырауымызда тұрып жатқан басқа халық өкілдерінің бірлігін, ынтымағын біздің кейінгі буынға сақтап қалу. Сондықтан біздер бүгінгі 1 май күні бірлік күніне қала қонақтарына осындай сазды бағдарламамызды тарту еттік.